Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, назарларыңызға 9-ші дәріс динамиканың негізгі теоремалары. Қарастырылатын сұрақтар, нүктенің қозғалыс мөлшері, қозғалыс мөлшерінің моменті және кинетикалық энергиясы. Нүктенің қозғалыс мөлшерінің өзгерісі туралы теорема. Нүктенің қозғалыс мөлшері моментінің өзгерісі туралы теорема. Нүктенің кинетикалық энергиясының өзгерісі туралы теорема. Нүктенің қозғалыс мөлшерінің сақталу заңы. Механикалық жүйе қозғалысын зерттеу үшін осы механикалық жүйенің қозғалыс мөлшерімен және осы жүйеге түсірген күш әсерінің арасындағы байланысты қарастыру керек. Ол үшін қозғалыс мөлшері және күш әсерінің мөлшері деген ұғымдар енгізу керек. Механикалық жүйенің қозғалыс мөлшеріне мынадай жатады. Қозғалыс мөлшері, яғни импульс, бұл векторлық шама және кинетикалық энергия, бұл скалярлық шама болады. Ал жүйеге түсірілген күш әсерінің мөлшеріне мынандай шамалар жатады. Күш импульсі векторлық шама, күш жұмысы скалярлық шама. Механикалық жүйенің қозғалыс мөлшері мен оған түсірілген күш әсері мөлшерінің арасындағы байланыс динамиканың негізгі теоремаларында қарастырылады. Осы теоремалардан күштердің белгілі бір тербеліс жағдайларында механикалық жүйе қозғалысын сипаттайтын шамалардың тұрақты болып қалатын жағдайы болады. Мұны осы шамалардың сақталу заңы деп атайды. Енді осы динамиканың негізгі теоремаларына және қозғалыс мөлшерінің шамаларына тоқталайық. Бізге белгілі кез келген механикалық жүйенің қозғалысын ілгерілемелі және айналмалы деп екіге бөлуге болады. Мұнда ілгерілемелі қозғалыс векторлық шама қозғалыс мөлшерімен сипатталатын болса, айналмалы қозғалысы векторлық шама қозғалыс мөлшерінің моментімен сипатталады. Массасы m нүктенің қозғалыс мөлшері векторлық шама, яғни ол нүктенің массасы мен жылдамдық векторының көбейтіндісіне тең. Бірінші өрнектен, яғни нүктенің қозғалыс мөлшері немесе импульсі деп аталады да векторлық шама. Егер массалары m1-ден mn нүктелерден тұратын механикалық жүйенің қозғалысын қарастыратын болсақ, онда жүйенің қозғалыс мөлшері осы жүйені құрайтын материалдық нүктелердің қозғалыс мөлшерінің қосындысына тең. Механикалық жүйенің кинетикалық энергиясы деп осы жүйені құрайтын материалдық нүктелердің кинетикалық энергияларының қосындысына тең скалярлық шаманы айтады. Күш импульсі жүйеге түсірілген күш әсерін сипаттайтын векторлық шама. Ол шамасы жағынан жүйеге түсірілген күшті сол күш әсер еткен уақыттың көбейтіндісіне тең болады, яғни 4-ші өрнекпен сипатталады. Нүктенің қозғалыс мөлшерінің өзгерісі туралы теорема. Нүктенің қозғалыс мөлшерінен уақыт бойынша алынған туынды осы нүктеге әсер ететін күштердің қорытқы күшіне тең. Яғни массасы mn нүктелерден тұратын механикалық жүйені қарастыратын болсақ, мұндай жүйе үшін мынадай теореманы түсіндіруге болады. Механикалық жүйенің қозғалыс мөлшерінен уақыт бойынша алынған туынды осы жүйеге әсер ететін сыртқы күштердің бас векторына тең болады. Яғни 5-ші өрнек арқылы өрнектейміз. Енді осы теореманы дәлелдейік. Ол үшін қарастырып отырған жүйенің массасы mi нүктесі үшін Ньютонның екінші заңына сәйкес дифференциалдық теңдеу жасайық. Ол мынаған тең болады. Яғни мындағы бірінші теңдіктің оң жағындағы бірінші қосылғыш ол ішкі жүйенің ішкі күш, сыртқы күштерін береді механикалық жүйенің. Ал екінші қосылғыш қосындар арқылы берілген ол жүйені құрайтын ішкі күштердің қосындысын беріп тұр. Осындай теңдеуді механикалық жүйенің әрбір нүктесі үшін жазып, оларды өзара қосатын болсақ,
Онда қарастырып отырған механикалық жүйенің қозғалысын анықтайтын мынадай теңдеуді аламыз. Яғни Ньютонның екінші заңын біз импульс арқылы жазып отырмыз. Қосынды түріндегі де. Яғни мұндағы F. Иде отырғанымыз механикалық жүйеге әсер ететін сыртқы күштердің бас векторы деп аталады. Ал екі қосындыдан тұратын күші бұл И және G бойынша механикалық жүйеге әсер ететін ішкі күштердің қосындысы. Ол Ньютонның үшінші заңы бойынша 0-ге тең болады. Сонымен соңғы өрнегіміз 6 өрнекпен пара-пара екендігін көреміз. Яғни теореманың дәлелденді деп есептеуге болады. Нүктенің қозғалыс мөлшері моментінің өзгерісі туралы теорема. Бұл теореманы былай оқуға болады. Қозғалыс мөлшері моментінен уақыт бойынша алынған туынды осы қозғалысты туғызатын сыртқы күштердің моментіне тең. Енді теореманы дәлелдейік, ол үшін нүктенің қозғалысын анықтайтын дифференциалдық теңдеуді жазамыз. Яғни бір нүкте үшін дифференциалдық теңдеу нүктенің екінші заңы түрінде немесе жазылады. Осы теңдеудің екі жағында нүктенің радиус векторына векторлық түрде көбейтейік. Мұндағы R көбейтілген F. Яғни екі векторлық көбейтіндісі нүктеге қатысты күш моменті деп аталады. Яғни белгіленуі былай белгіленеді. Енді осы алдын ала мынадай бір қатынасты қарастырайық. Төмендегідей мұнда D, R мен вектормен, яғни F векторын біз МВ R векторы мен МВ импульс векторының, яғни векторлық көбейтіндісінің дифференциалдық түрде жазатын болса, яғни уақыт бойынша алынған толық туындысын алатын болса, ол бізде төмендегідей жазуымызға болады. Яғни әрбір вектор бойынша туындыдан тұрады. Туындының көбейтіндінің туындысы арқылы табамыз. Яғни DR, DT және MV векторы коллинияр болғандықтан олардың векторлық көбейтіндісі 0-ге тең деп есептейміз. Сонымен осы соңғы өрнекті 6-шы өрнекпен салыстырсақ, онда бізде мынадай теңдеу шығады. Яғни R және MV векторларының векторлық көбейтіндісінің дифференциалы уақыт бойынша алынған R F векторларының векторлық көбейтіндісіне тең. Яғни мұндағы K 0 деп отырғанымыз R MV қозғалыстағы нүктенің О нүктесіне қатысты импульс моментін береді. Сонымен теореманы дәлелдеді деп айтамыз. Нүктенің кинетикалық энергиясының өзгерісі туралы теорема. Енді нүктенің кинетикалық энергиясының өзгерісін қарастырайық. Ол үшін қозғалыс сипаттайтын дифференциалдық теңдеуді жазайық та, оның екі жағында нүкте қозғалысының жылдамдық векторына скаляр түрде көбейтейік. Яғни сонда мына төмендегі теңдеуді жазамыз. Бұл теңдеудің сол жағын мына түрде түрлендіруімізге болады. Яғни сол жағын F көбейтілген V векторларының скалярлық көбейтіндісі деп жазамыз. Яғни мұндағы енді жақшаның ішіндегі өрнек толық дифференциалдың ішіндегі mv квадрат бөлінген екі бұл нүктенің кинетикалық энергиясын береді. Fv мен F векторларының скалярлық көбейтіндісі қуат шамасын көрсетеді. Сондықтан
соңғы өрнекті былайша түрлендіруімізге болады, яғни кинетикалық энергияның толық дифференциалы ол F V векторларының скалярлық көбейтіндісіне тең шама деп айта аламыз. Осы теңдеудің екі жағынан интеграл алсақ, онда біз кинетикалық энергияның айырымы, яғни екінші және бірінші жағдайға қатысты бізде жұмысқа тең болатындығын байқауымызға болады. Яғни мұндағы А деп отырғанымыз сыртқы күштердің жұмысын береді. Осы 8-ші өрнек нүктенің кинетикалық энергиясының өзгерісі туралы теоремін тұжырымдайды. Былайша оқылады. Материалдық нүктенің кинетикалық энергиясының өзгерісі сыртқы күштердің жұмысына тең. Нүктенің қозғалысы мөлшерінің сақталу заңы. Жоғарыда айтылған қозғалыс мөлшерін сипаттайтын шамалардың өзгерісі туралы теоремаларды пайдаланып, осы шамалардың сақталу заңдарын анықтауға болады. Егер dmb dt тең f өрнегінен, яғни ньютонның екінші заңынан біз f 0-ге тең болады дейтін болсақ, онда mv тең константыны береді. Яғни қозғалыс мөлшері, жүйенің қозғалыс мөлшері тұрақты деген білдіреді. Яғни біз оны қосынды түрінде алатын болсақ, бұл бізге жүйе бөлшектерінің қозғалыс мөлшері сақталады дегенді білдіреді. Бұл қозғалыс мөлшерінің сақталу заңын береді. Қозғалыс мөлшері моментінің сақталу заңы және кинетикалық энергияның сақталу заңы да осылайша алдыңғы өрнектерден анықтауға болады.